Добрый день, дорогие друзья! С вами снова я, Досумхан. И как я говорил ранее, я творческая личность. Но помимо творчества, я также уделяю большое внимание и общественной деятельности, которую я начал еще задолго до поступления в колледж в своем родном селе, помогая со своей командой пенсионерам и ветеранам нашего села. Приехав в город, я продолжил заниматься благотворительностью, регулярно посещая детские дома со своим коллективом. Мен сонау ерте заманнан қазақ халқы өз жетімі мен жесіріне әрдайым қамқоршы болғанын ұмытпауға тырысам. Сол себепті колледждегі алғаш күндерден бастап мен еріктілер ұйымына мүше болдым. В составе волонтерской организации колледжа я совершил немало благих дел, большая часть из которых была направлена на помощь детям. Мы устраивали праздники в детских домах, участвовали в организации массовых мероприятий на День защиты детей. Не забывали мы и о взрослых, регулярно помогая пенсионерам, инвалидам и ветеранам Великой Отечественной войны. Помимо общественной деятельности, я принимал участие во множестве конкурсов и занимал в них призовые места. 2019 жылдың сәуір айында Алматы қаласында өткен халықаралық Мұхтар Шаханов оқуларының бас жүлдесі иегері атанды. Сол жылдың мамыр айында Шығыс Қазақстан облысы Үржар қаласында өткен Ержан Жұмабектің поэзия марафонының жүлдегері атанды. 2020 жылдың ақпан айында Өскемен қаласында өткен Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойына арналған әдеби сайыста колледждің шығармашылық тобы құрамында өнер көрсетіп, бас жүлде иелендім. Сонымен қатар колледждегі ең басты жетістіктерімнің бірі 2019 жылдың қараша айында Тараз қаласында өткен «Дарынды балаға талантты ұстаз» атты республикалық педагогикалық олимпиаданың бас жүлдесі. Бұл жүлде бізге оңайлықпен келген жоқ. Жеңіске жету үшін топтың әр мүшесі аянбай еңбек етті. Ортақ мақсатқа жету үшін біз бір ұжым болып үздіксіз жұмыс жасадық. Сол жұмыстың нәтижесі осындай жетістікке алып келді. Адамның кез келген жетістігі бұл ұжымдық жұмыстың нәтижесі.